Қан сонарда бүркітші шығаданға Олжас Оққас жаңа машина көрсе шолу жасауға шығады таңда. Сәлем-сәлем баршаға, бұл автовлог бүгінгі экспресс тест-драйвта Қытайдың тағы бір кроссовері Cherry Tiggo 7 Pro. Cherry Қытайдың үздік автоэкспортері. Былтыр миллионға жуық машина өндірген, оның төрттен бірі шетелге кетті. Тағы бір қосымша қызық информация. Катарда дәл осы 7 Pro SUV сегментінде бестселлер атанды. Ұзындығы 4500 мм, ені 1842, салмағы 1540 кг. Көлемі бойынша Тусаннан қалыспайды, бірақ нарықтағы орны Тусан мен Кретаның арасында. Дизайны күшті, кілтсіз есік ашу жүйесі бар, қараңыздар қалай жұмыс істейді. 1,5 метрге кетсең жабылады, сәл жақындасаң ашылады, осылай ойнауға болады. Айтпақшы, кілті өте әдемі, вейп сияқты, немесе зажигалкама, нан басып тұрсаң жүк салғыш ашылады, бәрі жұмыс істеп тұр. Рейлингтер, жылтыр молдингтер, опционалды табалдырық, қажет емес сат деп санаймын, мен джинсымды былғады. Бір сөзбен, өз құнын ақтайтын Xiaomi сияқты. Екі жылы елімізде 2000 қытайлық автомобиль сатылған. Былтыр бұл көрсеткіш екеселенді. Конкуренттердің фонында Cherry-дің позициясы жаман емес. Технологиялық салмасы мен сапасы бойынша кәріс, Жапон маркаларымен тайталасып, еш кем түспейтін бренд өзіне жүді әсенімді. Сол үшін гарантиясы 5 жыл немесе 150 мың шақырым тіпті өздеріне көп алып қойды ма деп қойым. Алдын қаспасы Макферсон типі бойынша жасалған, арт қаспасы тәуелсіз, көп интеректі. Қатты жұмсақ та емес, шілі қатаң да емес, бірақ қатаңдау бапталған, өйткені қалалық жүріске арналған. Соның арқасында рөлі өткір. Оппа деп жолақ алмастырған кезде қиындық туындамайды. Сұйық отын тұтынуы 12-4 көрсетіп тұр. Аралас циклде 11,5-12, бірақ ол жүріс стиліне байланысты. Егер үнем 60-тан асырмай жүрсеңіз, 10-10,5-ға түсіресіз. Өйткені мұнда CVT. Атауы CVT 9 негізі. Адым алмастыру имитациясын жасайды. 60-қа дейін динамикасы жақсы, орнынан 60-тан кейін кішкене қиналады міне. Ақырып жұмыс істейді, естіп тұрсыздар ғой. Қаз Колеса KZ арнасында Cherry Tiggo 8 Pro-ға жасаған шолуымызды көрдіңіздер ғой. Мынау соның інісі. Мотор қарқыны аздау, сондықтан мұржалары фейк. Бірақ өндірушілер қалай жасауды үйренгенін қараңыздар. Бітеуші терең орналасқан, сырттан қараған адам мынаны фейк деп ойламайды. Жүк салғыш қақпағы электрожетекті. Жалпы электроника бұл машинада жетіп артылады, оның бәрін қазір тәптіштеп түсіндірем. Биіктігін реттеуге болады, мынау аздау қазір. Меню кішкене қиындау, бірақ бір-екі рет машинаны айдаған адам түсініп алады. Қараңыздар, автомобильге кіреміз. Базалық баптаулар. Биіктік. Мінекей, 79% тұрекен. 100-ге қоямыз. Болды. 1,80 адамдарда мынаның астында тұра алады. Жүк салғыш көлемі 475 литр. Балалар арбасын лақтырып салып көрдім, сыйды. Біздің заттар оп-оңай сиіп кетті. Мінекей сөресі. Жалпы ыңғайлы. Бұл 5 орындық модификация, 7 орындығы бар деп ойлай қалмаңыздар. 7 орындық машина керек болса, Cherry Tiggo 8 Pro бар. Салонның алдыңғы жағында жүргізуші мен жолаушыға жақсы көрілім ашылады. Дыбыс изоляциясы жақсы, орта деңгейде, сұмдық керемет деп айтуға келмейді. Өкінішке қарай актив қауіпсіздік жүйелері жоқ. Cherry қай нарыққа барса, сол жерде сервисті реттеп жолға қоюға тырысады. Бұл бірнеше буынның алмасуы мен реттелетін нәрсе. Болашақта бөлшектермен проблема туындамау керек. Өйткені компания бұл жерде ұзақ жұмыс істемекші. Сондықтан да клиенттер қазір кезекке тұрып жатыр, машиналар жақсы сатылып жатыр. Менің естуімше таяуда келген 200 машиналық партия бірден өтіп кетті.
Салоны Cherry Tiggo 8 Pro-ныкіне өте ұқсас. 10 дюймдық мультимедиа экраны, 8 дюймдық аспаптар панелі, унификацияланған мультируль, сенсорлы климат-контроль басқару блогы, классикалық селекторге ұқсайтын электронды интрек. Конфуцийдің шәкірті Шеше Цигиннің айтуынша, кәрістің максималкысы Қытайдың базасымен тең. Климат-контроль блогының үстіндегі мына батырмалар пайдасыз. Не үшін қойған, өте ыңғайсыз, тіпті көзді жұмып авариканы таба алмайсың. Екі аяғың екі шеттегі мына кедергілерге тиеді. Роял лагы сырлады біраздан кейін. Орындықтары тозады. Өйткені бұл жасанды былғары. Бірақ жалпы эргономикасы тамаша, барлық нәрсеге қолыңыз жетеді. Пуш старт бар, камералары мінсіз, тіпті кейбір европалық мықты брендтердің деңгейінде деп айтуға болады. Жалпы консоль аудиді еске салады. Қытайлар қуланып алған. Модельді сатып алсаңыз болды. Көптеген ақылы нәрсені тегін берем дейді. Мысалы, оң жақтағы электрореттеуіш. Бұл біраз модельде жоқ нәрсе, бар болса да ақылы дүние. Сымсыз қуаттау жүйесі, 360 камерасы, автохолд, панорама, терезе жылту жүйесі, Android Auto, Apple CarPlay. Бұның барлығы 12 450 000 теңгеге. Екі ақ комплектация бар, премиум және лакшери. Айырмашылығы жаңа мен атап өткен бірнеше опцияда ғана. Макс транспортировкалық стикерін қара. Владивосток дейді. Мына тұрған қорғастан кіргіз алмай жатыр ғой, значит. Проблема бар. Капоттың астында 1.5 турбо, бірақ оны ешқашан көзбен көрмейсіз, беті бітеу, үсті жабық. Ештен етпейді қозғалтқыштың видеосын интернеттен алып қоя салам. Цилиндрлер блогы шойыннан жасалған, екі распредвалда Borg Warner-дың фаза айналдырғыштары орнатылған. Өткенде мен көрсеткен Cherry Tiggo 8 Pro-ныкі сияқты шығару коллекторы цилиндр блогына интеграцияланған. Кейбіреулер Қытай деп жамандаған жақсы көреді, қазіргі Cherry-дің көптеген бөлшектері атақты брендтердікі. ABS, ESP-ге жауапты басқару блогы, форсункалар, катушкалар Bosch. Салқындату жүйесі Valeo компаниясынан, турбинасы Honeywell. Қытайлар бас қатырмай көптеген компонентті бүтіннен алған және дұрыс істеген. Өзің не істей аласың? Спыртқы суын, суыту жүйесінің сұйықтығын құясың және аккумулятордың клеммасын ажыратуға мүмкіндік бар. Яғни қисық қолыңмен мына жаққа кірмей-ақ қой деген сөз. Зауыт өндіруші 95 құюға рекомендейді, бірақ 92-ні де қорта береді екен мотор. Майын неғұрлым жи ауыстырған дұрыс, өйткені мұнда турбо қозғалтқыш Шымкент қаласының тұрғындарына қызған. Аймауытов көшесіндегі мобил бір центрге барса, профессионалдар дұрыс май таңдап беретті, тегін сусынан дәм татқызады. Сондықтан төмендегі нөмірге хабарласыңыздар, жазылыңыздар, ол жасоқастан келдім десеңіздер 15% жеңілдік жасалады. Jet Pro-ның шындақ тіреуіші таңғалдырды. Өзі сондай функционалды. Мына екі стақан қойғышты артқа жылжытуға болады. Оның ұсақ тегзаттарға тағы бір секциясы бар. Мәссаған, демпфер. Қытайлар әшейін қалдырмай артына резинке орнатыпты. Интерфейсті аралап көрейік. Мынау мультимедиа бөлімшесі. Бұлтқа басқан кезде негізгі мәзірге өтеміз. Автомобиль, смарт-күліктің баптаулары, приборный панельде. Ох! Спидлиметр. Белгілі бір жылдамдықтан асып бара жатсаң, көлік сигнал береді. Болт қоя ғой деп. Свет. Атмосферный свет дейді. Яғни бұл ambient light қой. Түнгі жарықты таңдауға болады салонның ішіндегі. Климат. Айтпақшы климат контроль өте түсінікті, интуитивті. Екі аймақта температураны баптауға болады. Алдың жақта қолыңыз тиген нәрсенің барлығы жұмсақ, сапалы, жақсы орындалған. Ал екінші қатарда бәрі айтарлықтай керемет емес. Мынау қатты пластик. Мына жерде мен көбірек бос кеңістік қажет етем. Орындығы шіли томпақ сияқты. Ары қарай кеттік, бір USB порт, орындық жылытқыштар бар. Түх, салафан көрсем, шешіп тастағым келеді. Трансмиссия туннелі аласа екен, бұл қуантарлық жайт. Шынтақ тіреуіш бар. Екі стақан қойғышымен орындығы былайынша ыңғайлы. Әрине, артқа жылжытылса керемет болушы еді. Бұл тек қана төмен түсіріледі габаритті заттарды салу үшін. Бірақ өзі артқа жылжымайды.
Жахандық көлік дефициті үшін қытайлық брендтер Қазақстанда дами бастады. Көршес мемлекеттің үш бірдей маркасы бәсекеге түскен. Бірінші болып, Хавейл агрессивті ойынға кірісті. Черри өзінің технологиялық кроссоверлермен ел жұртты таң қалдырған. Енді X-Seat деген компания клиенттердің көңілін аулауға тырысады. Жалпы конкуренция деген сапаны арттырып, бағаны ауыздықтайтын керемет нәрсе. Сондықтан бұл бәйген тамашалайық, жыл соңында міндетті түрде қорытындылаймыз. Келесі көріскенше, аман сау болайық.